Сәлем достар, қалайсыздар? Мен бүгін бір кітапты оқып аяқтадым. Ол Иван Тургеневтің «Өлгеннен кейін» деген кітабы. Қазір сіздерге сол кітаппен бөлісемін. Кітапта не туралы жазылған? Клара Милич деген қыз болады және Аратов деген жігіт болады. Осы екі адамның махаббаты туралы жазылған десем де болады. Басында Аратов Клара Миличті мүлдем жақтырмайды. Сөйтіп, бір күні Клара Милич Аратовқа кездесу туралы хат жазады. Бірақ Аратов қатты жынданады, барғысы келмейді. Сөйтте қатты ойланып, ол барады. Сөйтіп сол кезде Клара Миличпен кездеседі, бірақ екеуінің әңгімесі сол жерде жараспай, екеуі екі жаққа кетіп қалады. Сөйтіп Аратов бір күні газеттен Клара Миличтің жігіт үшін өзін өзі улап өлтіргені жайында оқып қалады. Яғни Клара Милич театрда өнер көрсетпестен алдын у ішіп алып, яғни жақсы көрген жігіті оған отказ бергендіктен өзін өзі улап өлтіреді. Сөйтіп Аратов оны естіп қатты біртүрлі болып өзін жаман сезінеді. Сөйтіп Қазан қаласына Клараның әпкесінен барлық мән-жайды білу үшін барады. Әпкесі оған барлық мән-жайды айтады, сосын бір блокнот береді. Блокнотта мен оны бүгін тағы да көрдім деген сияқты Аратов туралы жазылған еді. Содан кейін Аратовтың ұйқысы қашады, ол Москваға қайтып оралады, түнде ұйықтай алмайды, оған Клара елестей береді, көзіне құлағына Клараның дауысы келе береді. Сөйтіп, ол ұзақ уақытқа шыдай алмай, Аратов та өмірден озып кетеді. Сөйтіп айтады, махаббат ажалдан да күштірек емес пе деген сияқты. Осылай екеуінің хикаясы аяқталады. Аратов тірі кезінде Клараны бағаламайды, оның сезімін солай өмірден Аратов та өтіп кетеді. Бірақ Аратов ол үшін қатты қуанады, себебі егер мен өлсем, Кларамен қосыламын, қайтаға былай қатты қиналмаймын дейді. Егер кітап қызықты болса, сіздер де оқып көрсеңіздер болады. Маған ұнады, мен кітапқа 10-нан 6 деген балл беретін едім.